Солтүстік Корея сынақтан өткізген құрлығаралық баллистикалық зымыран ауыр салмақтағы ядролық қаруды алып шыға қауқарлы. Бұл туралы ел президенті Ким Чен Ын мәнді. Оның айтуынша, Солтүстік Корея стратегиялық қару түрімен толықтай жабдықталды. Бұларда сутекті және атом бомбасы бар. Осыны меңзеген ресми Пхеньян ақш бізге қарсы саясатынан таймаса, олармен ешқандай келіссөз жасалмайды деп мәнді. Айта кетейік, кеше Солтүстік Корея билігі кезекті рет баллистикалық зымыран ұшырған болатын. Ол Жапония теңізіне барып құлады. Солтүстік Кореяның бұл әрекетін халықаралық қауымдастықтары қатаң сынға алып жатыр. Осыған орай Біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесінде ақштың бастамасымен арнайы жиын өтті.